Алматыда жасөспірімдер арасында республикалық көлемде спорттық жарыс ұйымдастырылды. Екі күн өткен додада еліміздің бірнеше өңірінен келген жалпы 270 адам өнер көрсетті. Олар өзара әмбебап жекпе-жектен, яғни қоян-қолтық ұрыстан, нысанаға пышақ лақтырудан сайысып, жүлделі орындарға таласқан еді. Қорытынды бойынша командалық есепте Алматы қаласы жеңіске жетіп, Алматы облысы екінші, ал Жетісу өңірі үшінші орында тұрақтады. Айта кетсек, бұл іс-шара Ауған соғысының ардагері даңқты қолбасшы қарамайор Борис Керімбаевті еске алуға арналған. Қарамайордың даңқын асырып, ұрпаққа өнеге ету. Бұл қауымдастықтың съезінде де басқа уақытында да тыс қалған жоқ. Сондықтан бүгінгі таңда Бауыржан Момышұлының, Сағдат Нұрмағамбетовтің, Борис Төкенұлы Керімбаевтің медальдарымен және төсбелгілерімен марапатталады.